Сәлеметсіздер ме, кішкентай менің зерттеушілерім? Сәлеметсіз бе. Кішкентай бүлдіршіндерім, бүгін өзімізді таныстырып алайық. Менің есімім Тұрсынай Жарылқасынқызы. Менің есімім Алтай Айшат Дәуренқызы. Мен 6-дамын. Менің есімім Алтай Қамшат Дәуренқызы. Мен 6-дамын. Жарайсыздар, бүлдіршіндер. Менің кішкентай зерттеушілерім, бүгін біз зерттейтін жанартау атқылауларын зерттейміз. Оған бізге атқылау қолдан жасау үшін бізге керекті заттар су, су түссіз болады. Ас содасы, ол біз асханада пайдаланамыз. Және сірке суы, балалар, бүлдіршіндер. Сірке суы өте қауіпті. Ол сірке суы ұстауға болмайды. Жарай ма? Осы қауіпсіз сақтау үшін біз көз әйнектерімізді киіп алайық. Және ас содасын салып қарайық. Қандай әсерге құбылыс пайда болады екен? Бірге көрейік. Қызықты ма? Иә. Ал менің кішкентай зерттеушілерім, сіздерге ұнады ма? Иә. Менің кішкентай зерттеушілерім, бұл бізде жанартаулар атқылауларын зерттедік. Сіздерге ұнады ма? Иә. Ендеше, балалар, бүлдіршіндер, бұны ертең мектепке барған кезде сіздерге кеңірек таныстырады. Кішкентай зерттеушілеріміз, қоштасайық. Сау болыңыздар.